Всем привет, дорогие дамы и господа! Сәлем, достар! Бүгін сіздерге біз Сортөбе қалашығын көрсетеміз. Сортөбе – ежелгі қала. Мәдени тарихи ескерткіш және облысымыздың тарихындағы мақтаныштарымыздың бірі болып саналады. Қармақшы ауданы Жосалы кентінен батысқа қарай 12 шақырым жерде орналасқан. Сортөбеге біз күн батқанда келіп жеттік. Қазіргі таңда маусым аяқталып, қазба жұмыстары уақытша тоқтатылып тұрғандықтан бізде экскурсия жетекшісі болған жоқ. Сондықтан қосымша ақпарат алу үшін қалашықты зерттеп сырын ашқан Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің зерттеу орталығының археологтары Былялев Сейдали Мырза мен Амыргалина Гүлмира ханымға жолықты. Осы кісілерге алғысымызды айта отырып, Сортөбе қалашығына экскурсиямызды бастаймыз. Қалашық аса тез жылдамдықпен зерттеліп жатыр. Себебі өкінішке орай қалашықтың басым бөлігі Сырдария өзені астында жатыр. Демек, осы жерде, осы уақытта әр минут сайын тарих жазылып жатыр. Сондықтан уақыт жоғалтпай қалашық жайлы білгенімізді сіздермен бөлісейік. Оғыз ғалымдарының ескертпелерінде бұл қалашықтың тұрғындары жеті асар мәдениетмен байланысты болуы мүмкін. Ал қалашықтың өзі бірнеше кезеңнен құрылған деген болжам бар. Жоғарғы қабаты Ұлы Жібек жолы өткен уақытқа, яғни 8-9 ғасырларға сәйкес болып келсе, ең терең төменгі қабаттан табылған керамика Отар қаласынан табылған заттарға ұқсас болғандықтан 7-8 ғасырға сәйкес болып келеді. Және де басқа да табылған ыдыстар мен тұрмыс заттары 9-10 ғасырдағы Жанкент қалашығынан табылған заттарға ұқсастығы қалашықтың маңызды ірі объектілермен байланыста болғанын көрсетеді. Тіпті қалашықтан табылған қобыз пішіндес тастар Қорқыт Ата өмір сүрген уақытқа сәйкес келеді деген болжам да бар. Әлде де қаланың қаншама қыр-сыры зерттелмеген, алдағы уақытта мүмкін жаңа уақыт кезеңдері пайда болар. При изучении любого города на сегодняшний день, да, это то, что при изучении любого города обязательным массовым материалом, который позволяет нам что-то говорить о городе, памятники в целом, это, конечно же, керамический материал. Сортөбе – это один из памятников на территории Сырдарьинского региона, на котором на сегодняшний день, вот как сейчас было сказано, с 2017 года было найдено массовое количество керамического материала. Керамика – это вообще уникальная изобретение человечества, можно так сказать. А здесь огромное количество посуды, огромное количество бытовых каких-то предметов, да, вот сейчас мы вот посмотрели, это и крышки, и пряслицы, рыболовные снасти, и те же самые амфоры, и вот такого рода корыто тоже можно, мы находим на Сортөбе, данный корыто джанкентский материал, но такие схожие очень вещи по форме, по типу, по лепке мы находим и на Сортөбе. Важным моментом нужно отметить вот такие вот предметы. Это очажная подставка, была найдена непосредственно на Сортөбе. Что такое очажная подставка? Это, скажем, помещение, в центре помещения стоит очаг. И это как бы фасадная передняя часть этого очага. Ну, сейчас на данный момент существует очень много версий по поводу того, что это такое. Одни ученые говорят, что это алтарь. То есть как бы такая священная часть помещения, на которой, скажем так, ну, громко говоря, молились, как бы возвышали этот участок. Да? Другие ученые говорят, что это очажная часть, то есть печь, где происходило, как бы, ну, скажем, отопление. Но не совсем отопление, значит, есть наша все-таки версия, что это все-таки очаг. Почему? Потому что в каждом помещении, что и на Джанкенте, что и на Сортөбе, такие очаги стоят. Обязательно есть небольшой прокал, то есть за
знаю, значит, этой статуэткой, да, за этой подставкой. Прокал что означает? Значит, возможно, и рядом обязательно стоит тандыр, то есть такой крупный сосуд, где выпекали хлеб. Ну, сейчас тоже в современности в Узбекистане это очень массово практикуется. Скорее всего, там именно в этом тандыре разводили огонь, и остатки углей, которые оставались в горячем виде, раскладывали за вот в этом очаге в центре этого очага, то есть за этой подставкой, и оно служило как бы неким таким обогревом. Қала қаншама қатаң климатты өткерсе де, өзінің мықты кірпіштерін сақтап қалған. Әлі күнге дейін сақталған 4 метрлік төбелері бұл қалашықтың стратегиялық маңызы бар қала болғандығын және де өзеннің осы жағалау жағы қатаң бақылауда болғандығын көрсетеді. Айтып өткеніміздей, қаланың 70% су шайып жойылып кеткен, алайда қалған бөлігі бізге қаланың кереметлігін көрсетеді. Сол уақытқа тән көптеген артефакттар, құмыралар, әшекейлер, бекініс ретінде салынған құрылымдар, аркалар мен ошақтар қала тұрғындарының тұрмысын, қолөнер шеберліктері мен дамыған сауда-саттық болғандығын көрсетеді. Вскрыли больше, на Сортубе 1, больше 1500 квадратных метров. Двух памятников, то есть на Сортубе и на Сортубе 2. Сортубе 1 он относится, вот, как я раньше говорил, к концу 8-го, начало 9 века. Памятник относится. На сегодняшний день вскрыто несколько домовладений, промежуток где-то около 12-13 метров оборонительной внешней стены фрагмент. На сегодняшний день нам известно, что вот стена была сплошная из глины, ее строили, она не была там комбинирована там, из кирпича и так далее, это была целая глиняная масса, то есть пахсовые блоки, высотой около, на сегодняшний день сохранилось около 2 метров, ширина верхней части достигает почти 3 метров, а в основании 4 метра. Вот, например, вот квартира, вот ее одна комната, вот вход, вот вторая комната, подсобное помещение. Может быть, здесь и третье было помещение какое-то. Пока мы не знаем, здесь все разрушено. Сюда двинемся, и здесь, может быть, поймаем еще помещение. То есть это было по периметру, если вот квадратный. Представьте себе, если городище вот такой вот большой квадратный, по периметру, внутреннему периметру вот такой вот галерея была. То есть по ней бегали, на стену взбирались. А потом, вот в последний период существования, вот ее разделили вот так. Каждая семья теперь отвечает за свой участок. Вот здесь проход, вот эта семья отвечает вот за этот участок. Во время обороны. Вот этот, вот эта вот семья отвечает за вот этот кусок. Или, может быть, где-то там, начиная от ворот или где-то было одно место, куда взбирались на стену все. Через какое-то время, может, стена вообще не перестала функционировать как оборонительная стена. Она просто являлась стеной и все. То есть не было войн, поэтому, может быть, ее как бы раздали под подсобное помещение. Барлық көрсетілген және айтылған мәліметтер бұл тек кішкене бөлігі ғана. Бар ақпаратты айту үшін бірнеше сағат керек, ал бізге белгісіз құпияларды ашу үшін бірнеше жылдар кетуі мүмкін. Өйткені бұл ежелгі қала Сортөбе. Өз жеріңіздің тарихын оқыңыз, онымен мақтануға болады. Оны үлгі ретінде көрсетуге болады. Сау болыңыздар, келесі кездескенше.